Австралия Либерта Краймия бүтін дүния наразылығына қошылды. Олар Украина вехрам татар халқына қол тұтмақны, қарамнан азат етілігі оғырында алып барған күрешке қол тұтқаны ақында украиналы диаспора Весидный тәшкілятының векілері білдірді. Файлер 1,5 саатқа Русияның баш консулығыны оғынды акция кешірді. Олар Кремль, Украина саяси майбүслерілі Керіч бұғазында Русия тарафындан әсірлікке алынған Украина кемеджелеріні азат етілмесіні талап еттілер. Ми зібралися тут з вимогою до Росії негайно звільнити українських військовослужбовців і повернути Україні її кораблі. Єдина річ, яку ми можемо зараз зробити, аби допомогти українським морякам, це підтримувати їх у такий спосіб і показати всьому світові, що в Україні досі триває війна. There is still the war in Ukraine.